қайырлы қазақ елі бүгін 2020 мың жылы желтоқсан айының 11 күн жұма айтайық деп отырғанымыз кеше ә, әлеуметтік желді кеше түстің алдында ә, қытайдың қазақстан жібек жолы экономикасы деген вичат сайтында ә, бір мақала жареланды. ол ә, көптен бері жылға таяу қытай екор, қытай мен қазақстан екі ортасындағы үзіліп қалған әуе қатынасы қалпына келе бастады деп сүйіншілеген хабар екен соныменен бізде елең етіп бұл хабарды оқып шығуға асықтық әрине өйткені қытайдан бері келе алмай отырған және осында келіп қайта алмай отырған қаншама қан жылап отырған қандастарымыз бар сондықтан ә, сәлде де болса жеңілдік болар ма екен деген ниетпенен бұл мақаланы оқыдық алайда қуанышымыз су сепкендей басылды ол мақаланы Ә, соңына дейін оқып не күлерімізді не жыларымызды білмей қалдық өйткені ол мақалада ә, негізі бұл вичат сайты ол мақаланы эйр ә, астананың біздің қазақстандағы әйр астана әлеуметтік желі парақшасынан алған мақала екен бұл мақалада ә, қытайдың ә, Сычуан провинциясының орталығы Чунду деген қаладан алматы екі ортасына осы әйр астананың ә, ә, аптасына бір рейс ұшады деген екен алайда соңына дейін оқысақ ол мақалада тек қана қытайдан қазақстанға алматыға ғана жалғыз бағытпен ғана ұшады бірақ алматыдан қазақстаннан ешкім де қытайға бармайды қазақстаннан бірде бір қазақстан азаматы қытайға баруына шектеу қойылыпты бармайды екен және сол баяғы бұрынғыдай қытай шекарасы тас жабық бірде бір қазақстан азаматын алмайды тек қана қытай азаматын қытайдағы қытайдағы қазақстан азаматын және қытайдағы қытай азаматтарын ғана қазақстанға келуіне бола арнайы ә, орналастырған ұшақ екен ә, көріп жағамыз ұстадық өйткені ә, сычань провинциясы біздің қазақтар қоныстанған шығыс түркістан ә, шинжан өңірінен ә, екі жарым мың шақырымдай алыс жерде қазақтар тұратын жерден одан ә, кейін ә, оның билет бағасы да он бес мың бірдеме жаңылмасам ол деген сөз миллион теңгенің ар жақ бер жағы ал енді екі жарым мың жерден барып миллионға билет алып былай қарай ұшып келу қазақтардың қолынан аса келе қоятын шаруа емес негізінен сол өзінің кәсіпкер қытайлары өкімет адамдары ғана ұшатын ұшақ болып тұр негізінен қазақ ұшпайды ол ұшақта сонымен қуанышымыз су болып асылып аңырып отыр едік екінші бір төбемізден жай түсіргендей сұмдық ақпарат қытайдың тотео деген бас мақала деген әлеуметтік желісінде шықты оны оқып тіпті де шошып кеттік өйткені осы қытайдың мынау ә, сучан провинциясының чыңду қаласы осыдан екі күн бұрын яғни желтоқсан айының сегізі күнгі хабарында ә, осы чыңдыу қаласы ә, соғыс жағдайындағы қатаң тәртіпке қарай өтті, ә, ә, өтті, ә, өтті, ә, өтті деген мақала жарияланыпты өйткені чыңдыу қаласы мына ковид он тоғыз коронавирустың таралу мүмкіндігі өте қаупі күшті таралу қаупі өте күшті сондықтан қатаң режимде соғыс режиміндегі қатаң тәртіпке қатаң карантинге өтеді деген мақала жарияланған екен ыыы кейінгі екінші ауру ошағы болуы мүмкін деп шыңдудан қауіптеніп мамандар солай дабылға әскери қатаң режимдегі карантинге өтеді екен ал енді бұл чыңду қаласын алып айсақ қытайдың 32 провинциясының ішіндегі жан ең тығыз өлкелердің бірі счан провинциясы счан провинциясының аудан ауылдарын тіпті бір қыстағының өзінде бір кішкентай құрттай қыстақтың өзінде ауылдың бөлімшесінің өзінде жүз мың халық тұратын қыстақтың өзінде аудандарында миллиондаған миллиондаған халықтар тұратын сондай өте тығыз жан орналасқан провинция ал енді осылардың орталық чыңду қаласынан осындай коронавирус өте қауіпті таралып жатыр сегізінші желтоқсан күнгі Ә, сынама нәтижесі оң нәтиже берген бір ауру адамның ә, байланыс контакт көлем өте кең тіпті жақын күнде тексеріп біту мүмкін емес жағдайда деп жатыр сондықтан ухан сияқты екінші ауру ошағына айлануы мүмкін деп дабыл қағып жатыр ал енді біздің айрастанамыз сол қытайдың сан мыңдаған қалаларынан текедей таңдап дәл сол жаңағы қаласы ә, менен екі ортаға байланыс жасамақшы самолет ұшырмақшы және жалғыз бағытқа бізден олай бармайды олардан келеді ал енді жоғарыда айтып өткеніміздей бұл ан ә, біздің қазақ жерінен екі жарым мың шақырымдай тіпті алыс жерлер үш шақырымның үстіндегі алыс жер оған қазақтар Ә, жете алатын жер емес ал енді жетті деген күнде де мына әскери қатаң тәртіппенен қатаң режимдегі карантин болатын болса ол жерге демек ішкі рейс жабылады чңдуға счан провинциясына біздің сырт аймақтағы қазақтарымыз шинжаңдағы қазақтар бара алмайды ол ішкі рейс жабылды деген сөз ал енді тек ішкі қытайдағы сол чыңдудағы қытайлар ғана бізге қарай ұшады деген сөз және ол ауру ошағында қытайлар бізге қарай ұшады деген сөз ағайын сонда қарап отырсаңыз тура былтырғы ухандағы сценарий қайталанып отырған сияқты ағайын өйткені былтыр ухан қаласында қытайдың ухан қаласында осы коронавирус күрт таралып адамдар жаппай қырылып сондай қиын жағдай болған кезде қытай ухан қаласын жапты және жабатынан бір күн бұрын жабатынын айтып жариялады сол күннің өзінде бір күнде уханнан самолеттің өзінен қырық елу рейс самолет сыртқа ұшты дейді шанхайға және шетелдерге ұшып кетті дейді Ә, ашық жариялап қойған ә, содан кейін ә, мемлекеттің ішінде ішкі рейсті екі ай бойы ашық ұстағандықтан ол мемлекеттің бар жеріне таралды одан кейін ішкі рейсті жапты бірақ сыртқы рейс ашық болды шетелге емін еркін шықты қытайлар ауруды бүтін дүние жүзіне таратты ал енді осы жолда қарап отырсаңыз чыңду қаласы олар ішкі рейсті жауып қаласын жабады жабатыны анық болып тұр чыңду қаласын жабады қазақстанға қарай самолет ұшады сонда не деген сөз бұл тура былтырғы ухандағы сценарий қайталанып отыр олар ауру ошағынан бізге қарай ыыы әйр астанаменен тоқтам бойынша өте жоғары самолет менен самолеттің билет бағасы да тым жоғары баға менен. астанаға келісімге отырып бізге чыңдудан адамдар ұшып келеді алматыға ал енді бізден олай қарай ұшып бармайды сонда бұл өте қауіпті ауру ошағынан не үшін бізге самолет ұшырғалы отыр бұл бәлкім тоқтам әйр астана менен чыңдудың екі ортасындағы бұл тоқтам әлде әлдеқашан ертеректе жасалған болуы мүмкін дегенмен де қытай мүмкін білмей мүмкін әдейі мына чыңду қаласын ауру ошағына айландырып отыр ол арқылы бізге қарай тағы да ауру адамдар шығуы мүмкін сондықтан ә, жоғардағы көкілеріміз көкелеріміз және мынау қазақстанның қазақтың өміріне бейже қарай алмайтын белсенді ағаларымыз бауырларымыз осы іске қарамай дабыл қақса екен мынау әйр астананың шыңдуменен екі ортаға ұшқалы тұрған мына самолетін тоқтатса екен деген ойменен айтып отырмыз ә, онсызда осы жазда қаншама қазақтарымыз қазақтың небір керемет азаматтары марғасқалары осы аурудың себебінен о дүниелік болды көрдіңіздер қаншама адамдарымыз өлді бұл ауру оңай емес егер де чыңду қаласы тағы сондай аурудың ошағына айналатын болса ағайын өте қиын жағдай болайын деп тұр сондықтан ә, осы біздің шырылдаған ә, үнімізді жоғарыға жеткізсеңіздер екен деген үмітпенен мына чыңду менен алматының екі ортасында ұшатын самолетті тоқтатса екен деген үмітпенен халқымыздың ертеңінен алаңдағандықтан айтып отырмыз ағайын тыңдағандарыңызға рахмет ә, мүмкіндігінше барынша таратып әлеуметтік желіде дабыл осы самолетті мүмкіндігінше тоқтатуға тырысайық бәріміз ат